Русия жанкой жабарында кенеде аскерлер ве арби техниканы топлай. Бұны баш тапта білдірділер. Қайдетілгенне көре таб регионалшінде жидди деңішмелер yok. Ama işgalciler öz ordusunu kuvvetleştirmege tırışa. Şu sırada Ukrayna arbilері айтқанына көре, düşmanның маневияты бозылған. Çok asker ve техниканы ғайып еткен Рус ордусына яңа арбилер қошылып оламай. Bundan da ziyade işgalcilerinin logistikanen проблемалары бар. Украина мәйәҗеләре душманга Славянск ве Лозова шәһәрләренә уҗым etmәгә юл бермей. Душман тарафындан Запорожье, Попасна ве Курахова шәһәрләренең уҗым etilmәсе дә туктатылды. Буны Украина силалы куәтләренең баш штабында белдерделәр. Украина арбиләре Мариуполь шәһәренә эр тарафтан мудафа итә. Кайд ителгәнне күрә, анда булынган işgalci бүлекләрендән бирендә Rus askerlerinin tek 10% cenkleshuvni devam etmege hazırdır. Diğerleri ise yok etilgen, yaralangan, hasta olgan ya da maneviyatı bozulgan. Bunun beraber keçken konfaal şekilde hücum etken işgalcilerinin hava kuvvetleri çok arbi ve техниканы гайып etти. Угруповання повітряних сил Збройних сил України здійснює відбиття зосереджених ракетно-авіаційних ударів та повітряного нападу противника, протиповітряне прикриття важливих об'єктів України та угруповань військ. За попередню добу було уражено понад 17 повітряних цілей ворога. 6 літаків, 5 безпілотних літальних апаратів, 1 вертоліт та 5 крилатих ракет. Крім того, авіація повітряних сил завдавала нищівних ударів по скупченню техніки і живої сили противника та здійснювала ураження ворожих крилатих ракет. Президент офисы Юлбашчысынан Меслячысы Алексей Арестович білдіргенне көре Луганск вилаетіндегі Рубежное, Попасны, Лысычанск ве Северодонецк шәһәрләренең Украина мәйәҗеләре душман уҗымларына муаффакыятьнән урып кайтара. Чок рус арбии элак олганы өчен işgalciler 3 көн дәвамында Волноваха шәһәре җибарына фаал шәкелдә уҗым etмей. Шиддәтле урышлар йөрсәтелгән Мариуполь и мәйәҗеләре душманга каршылык күрсәтмәгә дәвам итә. Вчора ними був знищений командир 810-ї бригади морської піхоти Чорноморського флоту пострілом снайпера українського. І це 5-та втрата командира, рівня командира полка і вище під Маріуполем, що показує, по-перше, жорстокість боїв, які там точаться, по-друге, виключний професіоналізм захисників міста. Так само, як і Маріуполь, тримаються Суми, Харків, Чернігів, Київ. Чернігів зараз місто, яке перетворює, ворог намагається перетворити на другий Маріуполь, там також нема води, світла, газопостачання, майже нема, практично нема тепла, але тим не менше героїчні мешканці і оборонці Чернігова тримають оборону, і до міста існують і гуманітарні коридори, і коридори військового постачання. Баш штабта білдірілгенне көре Русияда гізлі сефербелік девам ете. Анда Украинаға қаршы женке арби тәжірибесі олған сабық аскерлеріні желп етелер. Айны вақытта арби техника без Русия территориясында фаал шекілде авуша. Анда çalışқан партизанларының фаалиеті аққанда малюмат белгілене. На території Білорусі представники опозиційних сил та небайдужі громадяни, які засуджують сприяння діючої нелегітимної влади Російській Федерації у війні з Україною, частково вивели з ладу залізничне сполучення між Республікою Білорусь та Україною. Ця інформація уточнюється. Тәжавуз devletке қаршы яңа санкциялар ве телекестілік кефалетлері. Бұның аққында Украина президенті Япония парламенті ве халқына өз мұраджатында сөз жүрсетті. Володимир Зеленский Русия, Чернобыль ве Запорожье атом станцияларына запт етіп, өзек терроризмнен уграшқанын айтты. Шу сырада рус арбилері один санларына уҗым etmege devam ете. İşgalciler tarafından binlerce Ukrayn öldürüldü. Ulardan 117'si baladır. Bunun beraber devlet yolbaşçısı Ukrayna'nın яңа телекестілік кефалетlerine ihtiyacı бар olganını bildirip, Rusiyaga басқаны кuvvetleştirmege çağırdı. Закликаю об'єднувати зусилля держав Азії, ваших партнерів, щоб стабілізувати ситуацію, щоб Росія шукала мир і зупинила цунамі свого жорстокого вторгнення в нашу державу, в Україну. Потрібне ембарго на торгівлю з Росією. Потрібно забирати компанії з російського ринку, щоб гроші не йшли на російську армію.
потрібно ще більше допомагати нашій державі, нашим захисникам, нашим воїнам, які зупиняють російські війська. Потрібно вже зараз починати думати про відбудову України, про повернення життя у зруйновані Росією міста і на спустошені нею території. У цінностях ми з вами схожі, попри шалену відстань між нашими країнами. Відстань, якої насправді не існує, бо в нас однаково тепло у серцях. Завдяки спільним зусиллям, завдяки ще більшому тиску на Росію ми прийдемо до миру і зможемо відбудувати нашу країну. Ишгалчылар Храмдан чықуыны блокламаға істей. Украина Мудафа әзірлігінің баш истихбарат идаресінің мәліметіне көре, Росгвардия бөліклері Русия тарафына Қырым көпірі бойы әрекет етілмесіні блокламаға азырлық көре. Ишгалчылар акимиеті паромлы кечетіні қапатмаға ве учақларының Қырымдан Русияге ұшмасыны сыңғырламаға планлаштыра. Қайдетілгенне көре бұның ресми себеплері Украин диверсантларының көреш ве сан кедерсін ола білген терактларға yol берілмемесідір. Украин истихбаратының мәліметіне көре бойлетіп Русия акимиеті Қырым ишғал етілгенінден сон ярымадаға қанунсыз көчкен ве Украина жеңіктен ғалип шыққанда Қырым оның незаретіне кечмесінден қорыққан русларының қачмасына yol бермемеге істей. Февраль айында Русия Украинаға истилә еткен сон бір чоқ рус Қырымны терк етті. Оларының арасында рус забитлері ве ақиярынан ишгалчылар мемориятынан темсілчілерінің айлесідір. Қырымдан шығып кету блокланса 600 бинге яқын руслар Қырымда рейне оларақ қалажақтыр. Вот это у нас мега-воин, сепаратюга, дикий. Ишгалчы украинлерні өлдірмеге келіп, олар руслардан да яқшы яшағанны білді. Украина телекеслік қызметі язып алған невбетеки телефон қонышмасында рус арбей субеддешке Киев вилетінде насыл соғынжылық япқанын айты. Бірінің ятағанда юқлаған ишгалчы апайына Украина бінде олған бренд турбалар ве донатмаларыны алмақ үшінда 10 ел женклешмек керек олғанына шикает ете. Оның субеддеші есе санкциялар кірсетілмесі себебінден Советлер бірлігіне чебірілген Русиядегі яшайышқа не қадар зор алышқанына шикает ете. Тут они живут, я тебе говорю, лучше, чем мы. Тут Ну, понятно. уже, блядь, во все фирменное одето. Угу. Ну, а что, если, смотри, какой Запад это поддерживает их, как ясно делаешь шмотки и все. Ну, мы в гражданской неплохо в кроссовках хорошо двигаемся. Угу. Да. Так вот. Там, наверное, и квартиры, и все, и, то есть, Да, или дома, слушай, что там, ремонт, и мебель, и все, ахеронт, да? я, блядь, вот прикинул, что Это деревня, не поселок, деревня, да, вот где вы? да типа поселка, ну, и все вещи, понимаешь, не как наш ширпотреб, блядь, вонючий, ну, достойные, то есть фирменные, все фирменное, блядь, я нигде еще хуйни не встретил. Ни частный дом, блядь, ни квартиры, везде все вот качественно, блядь. Угу. А как нас это обложили вообще с Запада, вообще все закрыли, и границы, и самолеты, и все у нас сейчас это обновление на компьютерах нет, Microsoft. Короче, закрываются, ну и закрылись Инстаграмы и так далее. Вообще, я не знаю, люди столько без работы. Короче, нас вообще обложили со всех сторон.